Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı bağırlar, ebki kandestler, biz tağı da Allah'tın mirimin Şeyh Muhammed Ettemimi'din İslam'dağı Türk erice attı joldauna Şeyh Haysam Sarhan'nın jasağan tüsündürmesimin tansuğumuzda jalgastıramız. Ostan aldıngı sabahlarımızda biz Şeyh Muhammed Ettemimi'din özünün okırmandarına aytkan duğasından bastağan bolatımız. Jene biz ötken sabahımızda Şeyh'tin ol seni eger oğan elde bir nese berilse şükür etuşlerden yetuğun suraymın degen duğasın tüsündürgen bolatımız. Jene aldıngı sabahımızda biz bükül nağmetler tek Allah'tan ekendigi және мұсылман адамға ол сынақ болатындығы және нығметтер келуден бұрынғы мұсылман адамның мойнында Аллаһқа ғана тәуекел етіп және сол нығметтерді тек Аллаһтан ғана күтіп сұрап ал нығметтер келгеннен кейін оған шүкір ету және шүкіршілік берілген нығметтер үшін шүкіршілік тілмен жүрекпен және амалдармен болатындығына тоқтаған болатынбыз. Бүгінгі сабағымызда біз шейхтің сол дұғасын одан әрі жалғастырып, әрі егер ол сынаққа түссе, сабыр етушілерден етуін сұраймын деген дұғасын одан әрі жалғастырамыз. Демек, бақытты болудың екінші құрамдас бөлігі бұл сабырлық таныту екен. Шейх бұған өзінің «Изабтулия сабара» деген сөздерімен нұсқаған болатын. Яғни, оның басына қиындықтар түскенде сабыр етуші құлдарынан етуінде. Сабыр бұл өз нәпсіңді, жүрегіңді, дене мүшелеріңді, тіліңді, Аллаһқа ұнамсыз нәрселерден тыю. Ол үш түрлі болады. Біріншісі Аллаһқа мойынсұнудағы сабырлық. Оның мағынасы Аллах тағаланың өз құлына берген әмірлерін сабырмен орындау. Және ол, мысалы, егер Аллах тағала саған намазды орында деп бұйырған болса, онда сен тұрып, дәретіңді алып, және мешітке барып намаз оқуың. Сен осыны қаласаң да, қаламасаң да. Яғни сенің нәпсің осыны қаласа да, қаламаса да, Аллаһқа мойынсынуда өз нәпсіңді Аллаһтың әмірлеріне бағындыру және осы да сабыр ету. Екінші түрі бұл Аллаһ тағала тыйым салған нәрселерге қатысты сабырлық. Оның мағынасы Аллах тағала тыйым салған нәрселерді істемеудегі, яғни солардан тыйылудағы сабырлық және олардан бас тарту, және осы бас тартуда сабырлық ету. Үшіншісі, Алла тағала адамның тағдырына жазған нәрселеріне сабыр ету. Яғни егер адамның басына әлде бір қиыншылықтар түсетін болса, немесе бақытсыздықтар түсетін болса, немесе қиындықтар түсетін болса, қайғылар түсетін болса, ол соған сабыр етуі. Ал енді сабырдың шариғи үкіміне келер болсақ, жалпы шариғаттағы үкімдердің бес түрі бар. Біріншісі міндетті, шариғатта ол уәжіп деп айтылады. Яғни істесең сауапты, істемесең күнә болатын бұйырылған шариғат тарапынан бұйырылған әмірлер. Екіншісі ол мұстахаб, яғни құпталатын амал. Істесең сауапты, бірақ істемесең күнәлі емес. Үшіншісі рұқсат етілген, мубах нәрселер. Яғни істесең де, істемесең де күнә де, сауап та жоқ. Төртіншісі құпталмайтын, бірақ харам емес нәрселер. Яғни адам оны Аллаһтың разылығы үшін осы істі тастаса, онда сол тастаған үшін, істемеген үшін Аллаһтан сауап бар.
Al istese o da күнә жоқ. Бұл нәрсе макрух деп аталады шариғатта. Ал бесіншісі харам, тыйым салынған нәрсе. Яғни адам бұндай нәрсені істейтін болса, ол сонысымен күнә көтереді. Ал егер Аллаһтан қорып тастайтын болса, онда оған сауап беріледі. Демек, сабырдың үкімі ол уәжіп, міндетті. Бұл үмметтің ғалымдарының бір ауызды пікірі. Бұл термин шариғатта ижма деп аталады. Бастарына қайғы, уайым, бақытсыздықтар түскен тұста адамдар соған қатысты мінез құлық танытуына байланысты 4 санатқа бөлінеді. Біріншісі кейіс білдіретіндер, наразылық білдіретіндер. Екіншісі сабырлық танытатындар. Үшіншісі сабырлық қана емес, соған қоса разылық танытатындар. Ал төртіншісі шүкіршілік ететіндер. Мінез құлықтың бірінші түрін танытатын ол кейіс, немесе наразылық, немесе ашулану. Бұл харам болып табылады. Әрі бұл күнәлардың үлкендерінің бірі болып табылады. Әрі бұндай кейіс білдіру, наразылық білдіру, ол жүрекпен, немесе тілмен, немесе дене мүшелерімен жасалады. Мінез құлықтың екінші түрі бұл сабырлық таныту. Бұл міндетті болып табылады. Сабырлық та тура сол сияқты жүрекпен, тілмен және дене мүшелерімен көрсетіледі. Басқа қиындықтар түскен кездегі мінез құлық танытудың үшінші түрі бұл сабырдан жоғары деңгей. Ал бұл разылық таныту. Бұның шариғаттағы үкімі бұл мұстахаб. Яғни бұл міндетті емес, бірақ құпталатын сауапты амал болады. Мінез құлықтың төртінші түрі бұл одан да биік дәреже. Яғни бұл Аллах тағала жіберген сынақтарға шүкіршілік ету. Бұл өте сирек кездесетін, бірақ Аллах тағала үшін ең сүйікті мінез құлықтың түрі. Аллах тағала бізді осындай адамдардан етуін сұраймыз. Мұның шариғаттағы үкімі бұл өте құпталатын амал болып табылады. Енді жүрекпен жасалатын кейіс, жүрекпен жасалатын наразылық қалай көрініс табады. Ибн Қайым, Аллах оны рахымына бөлесін, былай айтады. Өздерінің кейіс білдіруін, немесе наразылығын, немесе ашуын тілімен білдіруге батылы жетпейтін, алайда соны өзінің жүректерімен білдіретін адамдар бар. Бұндай адам өзінің наразылығын дауыстап айтуға батылмайды. Яғни ол басына түсіп жатқан бақытсыздыққа наразы екендігін, оған келіспейтінін ол тілімен айтпайды. Бірақ бұны жүрегімен істейді дейді. Яғни оның жүрегі не үшін Аллах маған осы нәрсені жіберді? Аллах мені нендей қорлыққа салды? Мен осыған лайық едім бе? Не үшін дәл қазір осындай болады? Не үшін маған осындай сәтсіздіктер келе береді? Біреулерде бұл аздау сипатта, біреулерде бұл көбірек сипатта келеді. Адамның жүрегіндегі иманы мен тақуалық аз болған сайын, онда осындай сынақтар тұсында осындай кейіс білдіру, наразылық көп болады. Сондықтан да Ибн Қайым, Аллах оны рахымына бөлесін, өзіңді, өз жүрегіңді тексеріп көр.
Sen осыған қатысты жүрегің өзің саусын ба, немесе сау емессің бе? Кейіс білдірудің, наразылық танытудың екінші түрі тілмен білдіріледі. Яғни адам түрлі жаман сөздер айта бастайды. Мысалы алатын болсақ, біреу қайтыс болып жатса, менің басыма бәле болсын. Сен бізді кімге тастап кеттің? Не үшін біздің басымызға бұндай нәрсе түсіп жатыр? Деген нәрселерді айтады. Үшінші түрі дене мүшелерімен жасалатын наразылық, нашкүрлік, кейіс. Яғни біреулер өздерін өздері бетінен ұрады. Біреулер өздерінің шашын жұлады. Басқа біреулер өздерінің жағасын жыртады. Біреулер болса, өзінің айналасындағы заттарды сындыра бастайды. Тағы да сол сияқты. Яғни адам Аллах Тағала оның басына түсірген сынаққа өзінің дене мүшелерімен наразылығын, кейісін, ашуын білдіреді. Бұл харам, тыйым салынған нәрсе. Мінез құлықтың екінші түрі сынақтар тұсындағы бұл сабырлық таныту. Ғалымдардың бір ауызды пікірі бұл уәжіп, міндетті болып табылады. Қасиетті Құранда сабырлық танытуға өте үлкен маңыз беріледі. Бұл туралы Құранда 70-тен астам аяттар бар. Ол аяттарда Аллах Тағала сабырлы құлдарын мақтайды. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сабыр туралы айтқан хадистері бұдан да көп. Аса жоғары Аллах қасиетті Құранда «Ва бәшшири сабирин» дейді. Сабырларды сүйіншіле дейді. Яғни бастарына сынақ түскен кезде сабыр танытатындарды. Аса жоғары Раббымыз өзінің қасиетті Құранда сондай-ақ «Иннама юваффас сабируна ажрахум биғайри хисаб» дейді. Расында сабырларға олардың сый сауабы толық және есепсіз беріледі дейді. Не себепсізді есепсіз? Өйткені сен Аллахтың сенің басыңа түсірген қайғысы қашан кететінін білмейсің. Яғни бір күннен кейін кетеді ме? Бір жылдан кейін кетеді ме? Немесе одан көп уақыттан кейін бе? Бұны тек Алла Тағала ғана өзі біледі. Сондықтан да ол өзінің сый сауабын есепсіз береді. Алла Тағала сондай-ақ «Я айюхаллазина аманусбиру ва сабиру» дейді. Әй иман келтіргендер, сабыр етіңдер, және бекемдік танытыңдар, табандылық танытыңдар дейді. Алла Тағала сондай-ақ وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّاتًا وَحَرِيرًا деді. Ал енді олардың сабырлық танытқандары үшін ол оларға жәннат бақтарын сый етеді дейді. Үшінші түрі бұл разылық таныту. Сабырлық пен разылықтың айырмашылығы не? Сабырлық бұл адамның кейіс білдіруден және наразылық білдіруден, яғни тілімен, дене мүшелерімен, жүрегімен наразылық білдіруден өзін тыюы. Бірақ осы орайда болып жатқан нәрсе, яғни Аллахтың оған түсірген тағдыры емес, Аллахтың оған қатысты түсірген сынауы емес Аллах тарапынан. Осы болып жатқан уақиғаның өзі, немесе болып жатқан нәрселердің өзі, ол оған ұнамауы мүмкін. Мысалы, адамға оның көлігінің бұзылып қалуы ұнамауы мүмкін. Ол Аллах субханаху ва тааля осыны оған түсіргеніне,
Немесе осы сынаққа оны бөлегеніне наразылық білдірмейді. Бұл оған сабырлық танытады. Және Аллаһтың шешіміне разылығын танытуға тырысады. Немесе ауырып қалған адам. Немесе өзінің мал мүлкінде әлде бір нәрседен айырылып қалған адам тағы да сол сияқты. Яғни кез келген сынақтарды ол сабырлықпен қабыл алады. Бірақ сабырлыққа қоса разылық танытуда бұл одан да жақсырақ. Өйткені осы сынақты саған жіберіп жатқан ол Аллах Тағала. Және оған сенің сабырлық танытуыңмен қоса разылық танытуың ұнамды. Мумин адам Аллах ол пәк, кәміл екендігін түсінеді. Әрі ол Аллахтың оған осы берген нәрсесі түбінде ол жақсылық екендігін де түсінеді. Әрі ол осы сынақ қаншалықты ауыр болса да, оның нәтижесінде оған бір игілік болатындығын біледі. Яғни мумин адам Аллах Тағала оны осы сынақ арқылы әлде бір күнәлардан тазалағанын, немесе осы сынақ арқылы одан әлде бір басқа қайғыларды тойтарып жібергенін түсінеді. Әрі сондықтан да ол разы болады. Адамның басына қиындықтар түскен кездегі мінез құлық танытуының төртінші түрі бұл шүкірлік. Яғни адам тек разы ғана болмай, ол осы сынақ үшін Аллахқа шүкіршілігін білдіреді. Ауру келсе басына, Аллахқа осы үшін шүкіршілік білдіреді. Және ол осы сынақтан кейін қандай ұлы сый сауап бар екендігін түсінеді. Шейх Усаймин, Аллах оны рахмана бөлесін. Бірде бір әйел сүрініп кетіп, бармағына зиян тигізіп алып, жымиып күлген уақиғаны көп еске алады. Әлгі әйелден басқалар оның бармағы қаншалықты ауырып жатса да, ол не үшін күліп жатқанын сұраған кезде әлгі әйел Аллахқа шүкіршілігін білдіріп, содан кейін осыған берілетін сый сауаптың тәттілігі мені, мен қазір сезіп жатқан нәрсенің аштылығын ұмыттырды дейді. Яғни ол Аллахтан келетін сый сауап туралы ойланды. Және ол күнәлардан тазарып жатқандарын есіне алды. Сондықтан да ол кейіс білдірмеді, наразылық білдірмеді, бірақ оның орнына аса жоғары Аллахқа шүкіршілігін білдірді. Бұл мінез құлықтың ең жоғары дәрежесі және сатысы. Аса жоғары Аллахтан бізді басымызға қиындық келсе сабыр етушілерден, және разы болушылардан, және шүкір етушілерден қылуын сұраймыз. Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.